Қазақстан мен Чехия агроөнеркәсіп кешені және азық-түлік өнеркәсіп салаларында құны бірнеше ондаған миллион долларға тең келісімдерге қол қою мүмкін. Бұл туралы Чехия Республикасының ауыл шаруашылығы министрі Марек Выборный елордада өткен бизнес-форумда айтты. Екі жақтың ынтымақтастықты кеңейтуге арналған жиынға Қазақстанның ауыл шаруашылығы вице-министрі Ербол Ташшіреков қатысты. Тараптар машина жасау, генетика, қаржы секторы және металл өңдеу салаларындағы бірлескен инвестициялық жобаларда іске асыруға ниетті екенін жеткізді. Былтыр Чехия елге 20 миллион доллар инвестиция алған. Ал тәуелсіздік жылдары елге келген чехиялық қаржының жалпы көлемі 2,8 миллиард доллардан асты. Айта кеткен жөн, шетелдік меймандар бүгін Ақмола облысын аралап, ертең Түркістан өңіріне жол тартады. Сегодня это больше первичный визит. Бұл бірінші кезекте Қазақстанға алғаш келген чехиялық компаниялардың қазақстандық әріптестермен кездесуі, өзара танысуы деп білеміз. Форум қорытындысы бойынша екі жақты кездесулер ұйымдастырылып, инвестициялық жобаларды қолдауға арналған шаралар таныстырылды. Қазақстан еуропалық елдер үшін логистикалық хаб ретінде тартымды. Осыған байланысты инвестициялар жыл сайын арта береді деп ойлаймыз.